Саламатсыздар ма? Пән физиканы оқыту әдістемесі. Номері 1-ші дәріс тақырыбы. Жаңартылған жалпы білім беру және физиканы оқытудың негіздері. Оның мақсаттары мен міндеттері зерттейтін мәселелері. Сабағымыздың жоспарына тоқталайық. Бірінші қарастыратын сұрағымыз жаңартылған білім беру бағдарламасының мазмұны. Екінші сұрағымыз жаңартылған білім беру бағдарламасында қолданылатын негізгі құжаттар. Номер үшінші сұрағымыз ол физиканы оқытудың мақсаты мен міндеттері. Төртінші сұрағымыз физиканы оқыту әдістемесінің зерттейтін мәселелер мен зерттеу әдістері. Жаңартылған білім беру бағдарламасының негізгі мақсаты – оқушыларды сындарлы оқытуға үйрету, әлемдік білім кеңістігіне қол жеткізу, инновациялық білім негіздерін терең меңгерту. Қоғамның дамуындағы ең маңызды мәселе – білім беру жүйесі. Қазіргі таңдағы негізгі мақсат – жан-жақты білімді, өмір сүруге бейім, ой тұлғасы бар, адамгершілігі жоғары, қабілетті жеке тұлғаны, яғни еліміздің патриотын қалыптастыру. Қазіргі кезде білім беру жүйесінде жасалып жатқан реформалар барлық деңгейлердегі білім мазмұнын жаңартуға және өсуден тұрақты даму кезеңіне өтуге бағытталған. Білім беру әдісі өзгереді. Білім беру мазмұны жаңарып, жаңа көзқарас, жаңаша қарым-қатынас пайда болады. Жаңартылған бағдарлама жаңашыл ой тудырады. Себебі әр жаңашылдық біріншіден стандартты іске асыруды мұғалімнен кәсібилік, екіншіден одан әрі сапалы нәтиже алу мақсатында жігерлі іс-әрекеттерді талап етеді. Білім беру мазмұнын жаңартудағы мұғалімнің атқаратын маңызды рөлін ескере отырып, педагог қызметкерлерінің біліктілігін арттыру бойынша жұмыстар атқарылды. Қазақстан Республикасының президенті Назарбаев Қазақстан жолы 2050 жылға, яғни бір мақсат, бір мүдде, бір болашақ атты жолдауында орта білім жүйесінде жалпы білім беретін мектептерде Назарбаев зияткерлік мектептеріндегі оқу деңгейіне жеткізу керек деп білім мазмұнын жаңғырту, яғни сапалы білім жарқын болашаққа негізделген. Критериалды бағалау деп отырғанымыз белгіленген критерийлер негізінде білім алушылардың нақты қол жеткізген нәтижелерін оқытудың күтілетін нәтижелерімен сәйкестендіру үдерісі. Критериалды бағалау жүйесін енгізудің мақсаты әрі қарай оқу үдерісін жетілдіре түсу үшін бағалау критерийлері негізінде білім беру үрдісіне қатысушылардың барлығына білім алушылардың оқу нәтижесі туралы нақты ақпарат алу болып табылады. Яғни біздің сабағымызда кездесетін негізгі терминдерге тоқталайық. Дескриптор – бұл тапсырмаларды орындау негізіндегі нақты қадамдарды көрсететін сипаттама. Бағалау критерийі – білім алушының оқу жетістіктерін бағалауға негіз болатын белгі. Модерация – бағалаудың анықтығы мен дәлдігін қамтамасыз ету үшін қойылған балдарды стандарттау мақсатында 90-дық жиынтық бағалау бойынша білім алушылардың жұмыстарын талқылап қарастыратын үдеріс. Кері байланыс.
Белгілі бір оқиға немесе әрекетке жауап беру, үн қату, пікір білдіру. Оқытудың күтілетін нәтижелері. Білім алушының оқу үдерісі аяқталған кезде нені біліп, түсініп, нені көрсете алатын, айқындайтын құзыреттіліктер жиынтығы. Түрлі деңгейдегі тапсырмалар. Білім алушының қабілетін есепке ала отырып, дифференциалдық оқытуды ұйымдастыру үшін қолданылатын күрделілігі түрлі деңгейдегі тапсырмалар. Рефлексия. Қайта ойлауға және өз әрекетінің нәтижелеріне талдау жасауға, өзін-өзі тануға бағытталған ойлау үдерісі. Рубрика. Бұл бағалау критерийіне сәйкес білім алушылардың оқу жетістіктері деңгейлерін сипаттау тәсілі. Оқу бағдарламасы. Әр оқу пәнінің мазмұнын және меңгеруге тиісті білім, білік, дағды, құзыреттілік көлемін анықтайтын бағдарлама. Ортақ тақырып. Нақты пән бойынша оқу мақсаттарына жету үшін түрлі пәндер аясында білімі мен білігін біріктіретін, құрал ретінде пайдаланылатын мазмұны бірыңғай ортақ компонент. 90-дық жиынтық бағалау спецификация. 90-дық жиынтық бағалаудың мазмұны мен құрылымын құрастыруға және оны өткізуге қойылатын талаптар. Жиынтық бағалау оқу бағдарламасындағы бөлімдер, ортақ тақырыптар бойынша белгілі бір оқу кезеңі, яғни бұл жерде 90 триместр оқу жылы аяқталғанда өткізілетін бағалаудың түрі. Бал қою кестесі. 90-дық жиынтық бағалау тапсырмаларына бал қою бойынша бірыңғай норманы белгілеу үшін мұғалімдер қолданатын кесте. Ойлау дағдыларының деңгейлері. Әрбір деңгейі ойлау дағдыларын анықтауды қалыптастыруға бағытталған оқу мақсаттарының иерархиялық өзара байланыстағы жүйесі. Білім алушының оқу жетістігі деңгейі. Бағалау критерийлеріне сәйкес білім алушылардың оқу жетістігін дамыту деңгейі. Қалыптастырушы бағалау. Оқу үдерісін дер кезінде түзетуге мүмкіндік беретін білім алушы мен мұғалім арасындағы кері байланысты қамтамасыз етіп, үздіксіз жүргізілетін бағалаудың түрі. Оқу мақсаттары. Оқу бағдарламасына сәйкес пән бойынша оқу курсы аралығында білу, түсіну және дағды жетістіктеріне қатысты күтілетін нәтижелерді қалыптастыратын тұжырым. Жаңартылған жалпы білім беру бағдарламасында қолданылатын негізгі құжаттарға тоқталып өтейік. Бұл жерде мемлекеттік жалпыға міндетті білім беру стандарты, яғни оның өзі бастауыш, негізгі орта, жалпы орта болып бөлінеді. Оқу бағдарламасы, оқу жоспары, бастауыш немесе негізгі орта және жалпы орта білім беретін мектеп мұғалімдеріне арналған критериалды бағалау бойынша нұсқаулық. Келесі қалыптастырушы бағалауға арналған тапсырмалар жинағы. Келесі жиынтық бағалауға арналған ұсыныстар. Оқу бағдарламаларына тоқталып өтетін болсақ, оқу бағдарламасы білім беру деңгейі бойынша пән тұжырымдамасын, сағат санын, бағалау жүйесін және тағы басқа сипаттайтын құжаттар. Оқу бағдарламасы әдетте нормативті құқықтық құжат ретінде бекітіледі.
Оқу бағдарламасында кодтау арқылы оқу мақсаттары айқын көрсетіледі. Осы оқу бағдарламасының негізінде пәннің ұзақ мерзімді жоспары жүзеге асырылады. Критериалды бағалаудың моделіне тоқталатын болсақ, мына слайдқа назар аударып қараңыздар. Бұл жерде критериалды бағалау қалыптастырушы бағалау және жиынтық бағалау болып бөлінеді. Жиынтық бағалауымыздың өзі бөлім, тақырып бойынша жиынтық бағалау, 90 бойынша жиынтық бағалау, білім деңгейін жиынтық бағалау болып бөлінеді. Қалыптастырушы бағалаудың мақсаты ол бағалаудың негізгі тәсілдерін түсіну. Қалыптастырушы бағалау сыныпта оқытумен қалай байланысты екендігін қарастыру керек. Сабақта қалыптастырушы бағалауды ұйымдастырудың формаларын білу керек. Бағалау критерийлеріне сәйкес тапсырмаларды таңдау керек. Тапсырмалар үшін дескрипторларды қалай жасау керектігін білу керек. Тиімді кері байланыс қандай екенін түсіну керек. Және де қалыптастырушы бағалау практикасын студенттерге, болашақ мұғалімдерге қалай беру керектігі туралы ойланыңыз. Ойлану керек. Так, енді қалыптастырушы бағалау оқу үдерісінің ажырамас бір бөлігі болып табылады. 90 барысында мұғалім тарапынан жүйелі өткізіліп отырады. Қалыптастырушы бағалауда баға балл қойылмайды. Мұғалім мен білім алушы арасында үздіксіз кері байланыс қамтамасыз етіледі. Қалыптастырушы бағалау кезінде білім алушылардың қателесуіне, оны түзетуіне құқығы бар. Бұл білім алушылардың мүмкіндігін анықтауға, қиыншылығын табуға, оң нәтижеге қол жеткізуіне көмектесуге, дер кезінде оқу үдерісін түзетуге мүмкіндік береді. Қалыптастырушы бағалаудың түрлеріне тоқталатын болсақ, өзара бағалау, мұғалімнің бағалауы және өзін бағалау болып бөлінеді. Так. Қалыптастырушы бағалау тапсырмаларын дайындау алгоритміне тоқталып өтсек, ол жерде бізде қандай нәтижелер болу керек екен. Яғни оқу мақсатына шолу, оқу бағдарламасы бұл жерде 7-ші класс. Одан кейін ойлау дағдыларының деңгейлік арақатынасы бұл жерде ойлау дағдыларының деңгейіне байланысты. Бағалау критерийлерін анықтау Блум таксономиясына негізделген. Тапсырмаларды құрастыру, дескрипторларды дайындау. Кері байланыс беру, ол кері байланыс сабақтың әр кезеңінде қолданылады. Мұғалімнің білім алушылармен үздіксіз өзара әрекет етуін жүзеге асыруға, нәтижесінде оқу үдерісін түзетіп, сабақты әрі қарай жоспарлауына мүмкіндік береді. Кері байланыс беру кезінде мұғалімдерге білім алушылардың жақсы жақтарын ескеруі, тапсырманың дұрыс орындалмағанын нақты түсіндірмей тұрып, олай емес, дұрыс емес деген сөздерді қолданбауы, білім алушылардың жұмысын жетілдіру, немесе кемшілік тұстарын жөндеудің жолдарына ұсыныс беруі. Кері әсер ететін сөздерді білім алушыларды кекету, келемеждеуге қатысты, мысалға орынсыз жауап, осыны ойлауға ақылың қалай жетті деген сияқты сөздерді мүлдем қолданбауы ұсынылады. Жиынтық бағалау ол оқу жоспарының бөлімдері, тақырыптары белгілі бір тарау аяқталғаннан кейін жүргізілетін бағалау түрі. Сондай-ақ балдық және бағаланатын
триместр оқу жылы орта білім деңгейі. Жиынтық бағалау, сонымен қатар 90-дық жиынтық бағалау. Ол оқу бағдарламасы мазмұндағы білім, дағды және түсінуге қатысты дәлелдеулерді ұсынады. 90-дағы оқу барысының ілгерлеуін өлшейді. 90-дық жиынтық бағалау 90 соңында өткізіледі. 90-дық жиынтық бағалау тапсырмаларын құрастыру спецификаға сәйкес бір параллельдегі барлық сыныптарда бірыңғай талаптар негізінде жүзеге асырылады. 90-дық жиынтық бағалау уақытында белгілі себептерге байланысты ауруына, жақын туыстарының қазасына, конференция, олимпиада, ғылыми, спорттық жарыстарға қатысуына байланысты білім алушылар келмеген жағдайда оларға мектепке келген соң 2 апта ішінде тапсыруға рұқсат етіледі. Ол үшін жиынтық бағалаудың қосымша нұсқалары қолданылады. Бағалауды стандарттау мақсатында мұғалімдер білім алушылардың жазбаша 90-дық жиынтық бағалау жұмыстарының 35 нәтижелерін талқылау үшін модерация белгіленген. Модерацияда белгілі бір пән бойынша мұғалімдердің бал қою кестесі бойынша бір ұғымда түсінікте болуын қамтамасыз ету үшін жұмысты бағалауды алдын ала талқылайды. Модерация қорытындысы бойынша білім алушылардың балына өзгеріс енгізу қажет болғанда жиынтық жұмыстарын қайта тексереді. Мұғалім мұнда 90-дық жиынтық бағалау нәтижелерінің модерация қорытындысы бойынша жоғары сондай ақ төмен деңгейге қарай өзгеруі мүмкін екенін ескеруі қажет. Модерацияны өткізу орнын уақытын алдын ала қарастыру ұсынылады. 90-дық жиынтық бағалауды өткізу мен модерация өткізудің арасы 3 жұмыс күннен аспағаны жөн. Оқу пәні бойынша тағы да глоссарияларға тоқталып өтетін болсақ, бұл жерде оқыту әдісі, оқу тәрбие жұмыстарының алдында тұрған міндеттерді дұрыс орындау үшін, мұғалім мен оқушылардың бірлесіп жұмыс істеу үшін қолданылатын тәсілдері. Оқыту әдістемесі, оқушыларға білім беру, танымын арттыру және дамыту, дағдыландыру мақсатында оқушылардың қолданатын тәсіл амалдар мен құралдарының жиынтығы. Оқытуды дифференциалау. Дифференциалау ол оқушылардың жеке шығармашылық және қызығушылық қабілеттерін ескертетін оқу процесін ұйымдастыру. Оқытудың сөздік әдісі. Материалды баяндаудың сөздік әдісі, бұл жерде әңгімелеу, түсіндіру, әңгімелесу, дәріс, сондай ақ кітаппен жұмыс істеу, ол жерде оқулықпен, хрестоматиямен, анықтамалық құралдармен, дидактикалық материалдармен. Оқыту тәсіліне оқыту әдісінің элементі, жоспарды хабарлау, оқушылардың зейінін сабаққа аудару, оқушылардың мұғалім көрсеткен іс-қимылдарды қайталауы, ақылы жұмыстары тәсілге жатады. Оқыту технологиясы бұл оқытудың формалары және тәсілдері әдістері. Оқытудың компьютерлік технологиясы бұл техникалық құрал компьютер болып табылатын оқыту жүйесі. Оқу эксперименті арнаулы құрал жабдықтардың көмегімен сабақта физикалық құбылысты немесе заңдылықты көрсету. Демонстрация – бұл мұғалімнің физикалық құбылыстарды және олардың арасындағы байланыстарды көрсетуі. Дидактика – педагогикалық бір саласы оқыту үрдісіндегі негізгі теориялық ұйымдасуын, заңдылықтарын, принциптерін, әдістерін зерттейді. Есептерді шығару технологиясы –
есептің шартында берілген және ізделініп отырған шамалар арасындағы байланысты тағайындайтын есептің жауабына әкелетін амалдар мен тәсілдер жиынтығы. Сабақ бұл мұғалім дәл тағайындалған уақыт мезетінде оқушылардың тұрақты танымдық іскерлік топтарын басқаратын оқытудың ұйымдастырған формасы. Сөздік әдістер мұғалімнің материалды баяндап беруі. Сынақ сабақ уақытында ұйымдастырылатын оқушылардың білімдері мен іскерліктерін тексерудің жалпы формасы. Сыныптан тыс тәжірибелер мен бақылаулар ол күнделікті ортада, табиғатта, ауыл шаруашылық өндірістерде оқушылардың үйде орындайтын қарапайым тәжірибелері. Көрнекілік әдістер, көрнекі құралдарды көрсету, оқу кинофильмдер мен диафильмдерді көрсету. Түсіндіру мұғалімнің жаңа ақпаратты дәлелдеп, негіздеп, талдап түсіндіруі. Проблемалық оқыту – бұл мұғалімнің оқу проблемаларын алға қою және проблемалық жағдай жасау. Оқушылардың оқу проблемаларын шешудегі оқу қызметін басқару жөніндегі қызметі. Физиканы оқыту әдістемесі физиканы оқытудың дидактикалық принциптерінің қосымшасы болып табылатын педагогикалық ғылым. Физиканы оқыту пәні физиканы оқыту процесінде оқушыларды дамыту мен тәрбиелеудегі физиканы оқытудың теориясы мен практикасы. Физикалық эксперимент әдісі мұғалімнің демонстрациялық тәжірибе жасап көрсетуі, оқушылардың тәжірибе және практикалық жұмыстары, зертханалық жұмыс, фронтальды тәжірибелер, физикалық практикум. Физикалық есептерді шығаруға үйрету технологиясы, оқушыларға есеп шығару дағдысын қалыптастыруға келетін тәсілдер жүйесі. Физикалық практикум зертханалық жұмыстарды күрделі түрі бұл жоғары сыныптарда өткізіледі. Физикадан оқушылардың алатын білім дағдыларын іскерліктерін тексеру әдістері бақылау жұмысы, физикалық диктант, тест, карточкалар, зертханалық жұмысты бағалау. Фронтальды тәжірибе мұғалімнің тікелей басшылығы ынсыз, жазбаша, нұсқаулықсыз оқушылардың қандай да бір практикалық іс-әрекеті. Бүгінгі дәрісіміз бойынша пысықтауға арналған сұрақтарға тоқталайық. Бірінші сұрағымыз: физика пәнін оқытудың мақсаттары қандай? Екінші сұрағымыз: мектепте физиканы сапалы оқытудың басты шартын анықтаңыз. Үшінші сұрағымыз: физиканы оқыту әдістемесінің өзекті мәселелері қандай? Төртінші сұрағымыз: физикалық ойлау дегенді қалай түсінесіздер? Бесінші сұрағымыз: оқушылардың ғылыми техникалық ойлауы дегенді қалай түсінесіздер? Және де алтыншы сұрақ: оқушылардың ойлауын дамыту қалай жүзеге асады? Назарларыңызға рахмет. Осымен дәрісіміз аяқталды. Сау болыңыздар.